Сәлем достар, мен YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге тартяной пирогтың рецептін ұсынамын. Өте керемет, дәмді және оңай жасалатын пирогтың бірі. ПП пирогтың біріне жатады. Толық рецепті описанияда жазылады. Мен Instagram және YouTube каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен қамырын жасап аламыз. Он разрыхлитель какао шегін ситодан өткізіп, үстіне комната температурасында тұрған сары майды араластырып жақсылап тұрып, бір қалыпты масса шыққанша жақсылап тұрып араластырып аламыз. Ал қамырымыз дайын болды. Жақсылап тағы бір араластырып аламыздар. Осындай түсті болу керек видеодағыдай. Ал енді салмасын жасаймыз. Салмасына сүзбе, жұмыртқа, қант, қаймақ үшеуін жақсылап бір араластырып аламыз. Миксермен араластырсаңыз болады, немесе блендермен. Үстіне крахмал қосамыз және ванильный сахар қосып тағы да бір араластырып аламыз. Бір қалыпты масса шыққанша. Ал енді формамызды алып, жаңа қамырымызды екіге бөлеміз. Песочный қамырымызды жарты бөлігін формамызға төсеп, үстіне салмасын салып, тегістеп қалған қамырды үстіне себеміз. Осы қалпында 180 градус қызып тұрған пеште 60 минут пісіреміз. Ал біздің пирогымыз дайын болды. Пирог осындай түрі, бәрі осындай шығыр, аппетитный, дәмді, кескенде де осындай жеңіл кесіледі. Жасаңыздар, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Ең бастысы бұл ПП пирогтың біріне жатады, сондықтан жасап көріңіздер. Дәмге керемет ерекше пирог, ас болсын.